үміткер Олжасқа келді. Күрің жалап жердің ба? Күріңді жалап шашын сипап жердің ба? Не істедің өзім? А, Олжас, шешуші бір сәт қазір. Өте қиын, бірақ өте маңызды сұрақтар қоям. Сол сұрақтардың нәтижесіне байланысты, қазір үміткер не шығады, не шықпайды. Өткен жолы Жанеркеге сезімің бар екендігін айтып кеттің. Жанерке де өзінің жауабын айтты. Не болса да, Олжас екеуіміз бірге болмаймыз деді, сезімім жоқ деді. Олжас, екі түрлі жол бар. Жанеркенің жүрегі үшін күресем, жүрегім бос емес, жаңа таныстыққа дайын емеспін десең, онда күресе ғой дейміз, бірақ жауаба сыртында. Бірақ, жоқ, қымызды кім ішпейді, қызға кім сөз айтпайды дейді. Мен тырыстым, сезімі жоқ екен. Ендіше менің де жүрегім бос, үміткер қабылдайым, танысықты жалғастырам. Қалалым, сен жобасынан нәтижемен шығам десең, онда Жанеркемен барлық мәселелерді жауып керек, енді бұл мәселелерге оралмау керек, ешқандай әрекет жасамау керек, үміткермен, таңсықпен, үлкен ниетпен уақыт өткізу керек. Қайсын таңдайсың? Осы орайда Жанеркеге тағы да сұрағым келіп отыр жалпы. Енді үлкен қиын жағдай екен Айдай ханым, өйткені Жанеркеңде қазір үміткері бар. Мен маған үміткер келіп отқанға бірінші рет осындай андай неде отырмын да. Ұңғайсы жағдайда. Ұңғайсы жағдайда, иә. Сондықтан шынымды айтайын, бір түрлі бір таусылғандай болып отырмын. Бірінші рет осында бір жағдайлар орын алып отыр. Қалай боларын, қалай... Негізі қиын шешім әрине, иә. Жүрек не дейді? Соны тыңда. Екі жағдайда да сені түсінеміз. Әрине, махаббат болса, сен ұнату деп айттың, сол үшін ғана отырсың осы жерде. Ғашықтық жоқ дегенсің. Махаббат десең, иә. Онда отырмайтын едің. Ұнату әлде ғашық емеспін, ұнату ғой. Ғашық болса, кішкене менің де іс-әрекеттерім басқаша болар ма еді мүмкін. Қалай қылсам екен? Жанеркеден тағы да сұрайықшы бір мәрте. Сұрайық? Соңғы рет. Өзің сұра, жақсы. Иә. Жанерке, қолыңа микрофонды ала ғой. Тұр, микрофон дайын тұр. Шын мәнінде, иә. Мен саған айтқан сөздерімнің бәрі рас. Және де мен қазір қиын жағдайдамын, сөзің шыны керек, өзің де көріп тұрсың. Егер сен келісетін болсаң, мен бұл осы көңілімді ғашықтыққа ұластырғым келеді. А егер сен үзілді-кесілді жоқ дейтін болсаң, әрине әр адам бақытты болуға лайықты, солай емес пе? Солай. Иә. Егер я сен өзіңнің шешіміңді түбегейлі қарсымын, ата-анам да қарсы, мен де қарсымын, және де менің адам сен емес дейтін болсаң, онда бақыттан басқа ештеңе тілей алмаймын, және де маған бақыт тілеуіңді сұрайын. Дәл осы жерде. Тұра тұр, Олжас. Егер қазір сен шешімді Жанеркеге беріп жатсың. Жоқ, шешім менде болады, қалай болғанда да. Тұра тұр, Олжас. Бәрібір тұра тұр. Жанерке қазір иә, жарайды, мүмкіндік берем десе де, бермеймін десе де, жауапкершілік сенікі болады. Сондықтан Жанерке тұра тұр, жауап берме. Жауап берсең, бәрі белгілі болып қалады. Сынап көреге, саған деген сезімі шынайы ма, жоқ әлде тек қана ұнату ма. Олжас, Жанеркенің жауабынсыз, өзің шешім қабылдашы қазір. Қандай? Жобада қазір мен сұрақ қойдым ғой қазір. Екі. Қаласың ба жоқ, үміткер күтесің бе деген.
Егер Жанер кешін күресуге мүмкіндік болатын болса, мен әлде де сөзімен тайынған жоқ. Оны қайдан білесің, мүмкін жоқ деп айтты ғой алдында. Сол үшін Жанерке егер сұрақ қойып отырмын ғой. Жоқ. Қалай болады екен деп. Ер азамат шешімді өзі қабылдау керек. Өзімде шешім, иә. Мен айтып отырмын ғой. Мен күрескім келеді. Беркут деген әншіні білесің ғой? Білем. Жақсы білем. Айбек мырза. Жақсы білем, иә. Айбек мырзаны жақсы білем. Оның тарихын білесің ғой, иә? Иә, 4 рет қалай қосылғанын. Қателеспесем. 4 рет жоқ деген жауапты естіп, 5-ші рет барды. Нағыз ер азамат. Ал сен не істейсің? Маған қызық болып тұр. Айдай ханым, мен де дәл сондай ыңғайсыз жағдайда қалып отырмын да, неге өткені мені де таңдап бір сыйлап үміткер келіп тұр екен да, оған да қалай қиын түсетінін білемін. Сондықтан да былай тартсаң, арбасына былай тартсаң, өгіз өлет болып тұр ғой. Сондықтан сұрап жатқан жайым сол. А егер иә, нақты шешім менде екенін біліп тұрмын ғой. Просто Жанеркенің бір сөзін естігім келеді. Бірақ егер қалай оған жағдайда да мәселе соған келіп тіреліп тұрса, мен әлде де шынымды айтайын, үміткер болуға дайын. Нақты сөзім. Қайтадан Жанеркеге жауап берсін деп сөзін жіберді. Бірақ Олжас, айтқан сөзім айтқан, жауабыңды бер қаз. Айтпесе біз береміз жауапты. Айтқан сөзім айтқан, жауабымдық. Қандай? Мен дайынмын үміткер болуға. Үміткер болуға дайынмын? Иә, бірақ енді Жанеркенің үміткері бар. Иә, бірақ Жанеркенің үміткері бар. Демек, жобадан кетуге дайынсың? Дайын. Нықты. Үміткер қабылдамаймыз, иә, қазір. Енді сол жан сұрап жатқаным сол, қалай болып тұр деп, мен ақылым жетпей жатыр. Мүмкін сол сендерден көмек сұрап көрермін, қалай қылсам болады екен деп. Бірақ менің көңілім Жанеркеге шын. Былай жасайық, иә. Жанерке, сен жауап берме. Қатысушылар, сендер не дейсіңдер? Дәурен? Мына жерде негізі түсініп отқан Молжас, қазір крючоктың ұшында тұр ғой Ленин деп. Соған оны одан мынандай ой болып тұрған сияқты, мен ойымша Жанеркенің соңғы сөзін алсам деп тұр. Иә, немесе жоқ деген сөзін алғысы келіп тұр, одан кейін өзі үшін решение қабылдағысы келіп тұр. Просто Жанеркенің қазір соңғы сөзі оған көптеген анау өміріндегі рөл ойнап тұрғанын біліп тұр да ол да Олжас. Сол үшін сұрап жатқан несі ғой, сұрағы ғой. Оны түсіндік қой. Айка? Жалпы бұндай жағдайда пікір айтудың өзі қиын. Екеуі де біздің жақын досымыз, біреуінің жобадан кеткенін қаламаймыз, екеуі де махаббаттарын күтіп отыр. Бірақ дегенмен де Олжастың сөзі бар, өткенде айттың, мен күресем, аяғына дейін күресем. Қазір Жанеркенің бірінші жауабын біліп алайын. Жоқ деп айтса қалай күресесің, одан кейін күресе алмай қаласың да, жылайың айтып кетеді. Сол үшін бірінші әрекет жасап, сол күннен бастап ештеңе жасаған жоқсың. Ол үміткердің алдын орап деген сияқты нәрселер жасауға болады, ол басқаға кетіп қалмасын деген сияқты. Сыйластық болмайды ол үміткерге, үміткердің алдын орауға болмайды. Орауға болмаса да жағынатын тірліктер жасауға болады, ол дұрыс па? Ал егер сен шынымен сезімің көп тұрса. Үміткер бар кезде ма? Мен естіп қалып жатырмын, жалпы Жанеркенің де өзінің айтқаны бар екен, жалпы Олжастың сезімі шынайы емес маған деген сияқты. Бірақ біраз қатысушылар сенбейді сенің сезімің шынайы екен, дәл өздеріне шығып отырсың да. Енді Айдай ханым қазір ол сұрақты қоймаса, үміткер қабылдап отыра беретін едің. Сол сұрақты қойғаннан кейін барып ойланып тұрсың да. Үміткер келді деп мәз болып шықтың. Айдай ханым, қалай мен Жанеркеге ғашық едім ғой, өткенде мен күресемін деп айтқан едім. Деп айтқан жоқпын. Сен соған бардың ғой, мен күресемін, үміткер болуға дайынмын дегенің. Күресемін, күресемін деп айтып отырмын, сол үшін айтып отырмын, мен жобадан кетуге дайынмын. Мен Айка айтып отырмын, жобадан кетуге дайынмын Жанерке үшін, егер шынымен де қой кішкене бірдеңе болатын болса. Жанерке үшін жобадан кетуге дайынмын, өткенде бұл жерде Бауыржан да тура солай істеп кетті. Жанерке мүлде кінәлі емес бұл жерде. Қазір мынандай прикол ұстайтын болды, Жанеркеге сөз айтатын болсаңдар, сразу жобадан кетесіңдер. Қасына жігіттер жоқ емей алды қазір шынымен. Сондай сияқты нәрсе да, Бауыржандікін қайталап тұрған сияқсың тура. Жанеркенің бірінші жауабын алып алайын деп. Жанерке қазір жоқ десе, үміткер қабылдап шымылдап жоқ деп айтайыншы, мен маған кету керек болса, мен кетемін дәл қазір. Сен кеткенде ешкім қалап жатқан жоқ, бірақ сөзің нық болмай тұр ғой сенің. Сендер сөзді бұрмалап жатсыңдар қыздар, былай ғой. Мен ғашықпын деп ешқашан айтқан жоқпын. Өткені бұл ғашықтық сезім емес. Күресем дегеніңнің өзі ғашықтыққа апарады. Айгерім, сен түсінші, маған үміткер келіп тұр. Мен Жанеркеге көңілім бар. Жанеркенің үміткері бар. Мен қалай Жанеркеге жақындау керекпін, мысалы үміткерін әлі жібермесе. Сол кезде Айдай ханым сұрақ қойды. Мен кеше не үшін кешірім сұрадым? Жанеркені күтесің ғой деді, бірақ жобадан шығармаймыз сен деді. Осы жерде Жанеркені күтесің ғой деді, сезімің бар ғой деген еді. Иә де, Айдай ханым, мен до конца күресем, үміткер бол десе үміткер болуға дайын, мен Жанеркеге мен бар ұнатамын деген сияқты айттың, дұрыс па?
Қазір енді кішкене басқаша бірінші Жанеркенің жауабын таба алайық, сосын үміткер қабылдаймын ба деп. Жоқ, енді үзілді кесілді. Қызға да әсер етеді де, тура Бауыржандікін қайталап отырсыз, ренжіме ол жасын. Иә, мен айтып отырмын, үзілді кесілді өзінің шешімін айтсын қандай екенін. Бірақ мен күресем деген сөзімнен ешқашан бас тартқан емеспін. Олжас, мен саған былай айтайыншы. Кез келген қыз нақты шешім қабылдай алатын және ол шешімді 40 күн ойланып, толғанып, сен айт, мүмкіндік бар ма, жоқ па деп тұрмай, айтқаным айтқан деп жасайтын жігіттерді жақсы көреді. Бірақ міндетті түрде қазір тұрып кетіп қал деген сөз жоқ. Былай айтайын. Махаббат деген ол соқыр сезім. Иә деме, жоқ деп, жоқ деме, ол маңызды емес. Жігіт ғашық болса, жігіт сезіміне берік болса, қыздың жауабы маңызды емес. Қазақтың өзі айтады. Жігіт сүйген алат дейді, қыз сүйген қалат дейді. Сондықтан қазір жарнамадан кейін нақты жауабыңды айт, Жанерке жауап бермейді. Кетесің бе, әлде қаласың ба? Келсем. Жарнамадан кейін алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, сонымен жобаның ең үлкен интригасы. Олжас жобадан кете ме, махаббат үшін жоғалды. Ұнату сезімі жауапсыз болғандықтан жобада қалып, ары қарай махаббатын іздейме. Олжас, әуелі мына сұраққа жауап бер. Жанеркеге деген сезім, ол байқап көрейінші, ұнатайыншы деген сезім ба, ұнату ма, жоқ әлде жауапсыз махаббат па? Жоқ, ешқандай да махаббат емес. Мен ол баста айттым, ұнату, көңіл дейді ғой, ұнату. Байқап көру. Мүмкін болып кетер деген ниет, е? Ендеше тағы да қоямын бұл сұрақты. Осы жобадан кетіп, Жанерке үшін күресем, жауабын білместен. Жоқ әлде, жауабын біліп тұрмын, көзінен ақ көріп тұрмын. Мен байқап көргім келді, бірақ Жанеркенің ниеті жоқ екен. Онда мен өз бақытымды іздей берем дегендей. Үміткер қабылдаймын деген. Қайсысың таңдайсың? Жалпы ойландым, өзімде отбасымның кейбір мүшелерімен ақылдаса келе, сөздің шыны. Негізінде Жанерке жауабын кеше айтып тастады ғой маған. Үміт бермеймін, ешқандай саған сезімім жоқ. Үзілді-кесілді қарсымын деп отыр ғой. Және ол да дұрыс, енді өзінің таңдауы, ол да бақытты болуға лайық жан. Бәріміз де мында дос іздеп, немесе бір отбасы іздеп келген жоқпыз. Бақыт тауып, отбасы құруға келдік та. Сол себепті не деймін? Ғашықтық болатын болса, иә. Әңгіме басқаша. Бірақ менікі көңіл және де Жанерке кешегі жауабын айтты. Сондықтан маған да үміткер келіп тұр, мен үміткер қабылдайым. Түсінікті. Және де айтқым келеді, егер осыдан кейін мені біреулер қатаң сөгіп, былай тергеп, жаңадай сынның астына алатын болса, барлық сынға дайынмын, неге өткені. Мен біреудің көңілі үшін бес, мен өз бақытын табу үшін келдім. Әрине. Бәріне де енді қалай айтсам болады. Ол Құдайдың қалауы солай болып тұрған шығар. Маған да берілген сынақ болар. Солай енді мені сөгем десеңдер, құрметті көрермен, құрметті менің отбасым, өздеріңіз білесіздер. Егер мені түсінікті. Бақытты болсын деп қолдайын десеңдер, ол да өз қолдарыңда. Онда қолдаңдар десіңдер ғой, ә? Ал енді Жанерке жауабыңды айтсаң, қандай жауап берер едің? Жоқ, Олжастың жобадан шыққан қаламаған едім, өткені жауабында өзі айтып отыр, кеше айтып кеттім. Нақты жауабым, өзгертпейм, сондықтан өзім бақытын кездестірсін деп тілеймін болды. Әлі, міне. Түсінікті болды. Жалпы қалалым жобасына шығып, мен сені таңдадым деп айту өте қиын. Өте сондай бір батылдықты талап ететін шешім, бірақ қазір саған келіп отырған үміткер, ерекше батыл қыз екен, өйткені мынандай жағдайда үміткер болам деу. Ол екесе батырлықты талап етеді. Ендіше ол жас. Ерекше құрметті мен де сенен талап етем. Өйткені қыз өміріндегі мүмкін ең қиын шешім қабылдаған шығар. Жүрегіңді босат, барлық ұнатуларыңды ұмыт, е? Жарайды. Толықтай жаңа таныстыққа дайын бол. Сұрақты өзің қоясың. Әрине, дайын. Кесік ба?
Ендеше үміткерді ортаға шақырам. Келе ғой. Өте сұлуғыз келді саған. Сәлеметсіз. Саламатсыз. Есіміңіз? Есімім Бота болады. Бота? Ақ бота ма жоқ? Бота көз бе? Ақ бота. Ақ бота. Толғатым. Ақ бота. Рахмет сізге әуелі. Батырлығыңыз үшін рахмет. Үлкен-үлкен қадам бұл негізі. Сол үшін сізге риза отырмын. Бірақ қорқыныш жоқ ба? Қорқыныш жоқ ба? Қорқыныш жоқ. Жоқ. Ерекше батырғыз екен. Ал жасыңыз нешеде? Жасым 18-де. 18-де? Иә. Немен алысасыз, оқисыз ба? Иә, мен Алматы қаласында оқуға түскем. Өзім Астана қаласынан болам. Және осында КазГУ-да оқим. Нешінші курс? Екінші курс. Маманда? Аударма ісінде оқим. Аударма. Қай тілден? Ағылшын және француз тілі. Қандай керемет. Неге Олжас? Ау? Неге Олжас таңдадыңыз? Олжасты мен Инстаграмнан көргенім есімде, екі апта бұрын. Және сол кезден бастап, я начала следить за ним. И содан кейін осы ұнап қалғаннан кейін, жігіт ретінде, адам ретінде көргім келгеннен кейін келіп отырмын, үміткер болды. Танысып көрек дедің, иә? Иә, танысып. Бір әдем қыз екен, қат тарттыр мен. Бойыңыз неше сіздің? Бірде 70. Бірде 70. Ұзын екен. Ал Олжас, баста. Саябақта отырып па? Иә, саябақта отырыңдар. Бота, сәлеметсіз ба? Саламатсыз ба. Қош келдіңіз. Рахмет. Ерекше алғысымды, ерекше құрметімді, рахметімді айтқым келеді. Осындай жағдайға қарамастан, басыңызды осындай бір қиын жағдайға тігіп келгеніңізге үлкен рахмет айтам. Таңдауыңызға рахмет. Жалпы... Қиын екен, мынандай жағдайда сұрақ қойды сөзің шыны керек. Ыңғайсызданып отырмын. Қатысушыларға береміз ба? Жоқ, қатысушыларға бермеймін. Олжас, енді қазір енді ыңғайсызданып отырмын, анау мынау деп қойшы бәрін. Бермеймін қатысушыларға, өзім сұрақ қоямын. Ал кеттік. Дұрыстап, дұрыстап, айыл. Ұрыспай еді бірақ сен. Бота, қош келдіңіз. Өте әдемі қыз екенсіз. Енді қыз бала үшін өте қиын ғой енді қадам жасау деген. Негізі осыған дейін өміріңізде болды ма? Ұлдарға өзіңіз ұнатқан адамға бірінші қадамды өзіңіз жасау. Осыған дейін, Олжасқа дейін. Жоқ, ешқашан болған жоқ бұндай. Және де, бұлай адамды жақсы көрдім деп те айта алмаймын бұның алдында. Сұнықты. Келесі сұрақ. Бота, бола ма? Иә, иә. Бота, сіздің ата-анаңыз рұқсат берді ма? Осы жобаға маған келуіңізге өзінің алғысын берді, несін берді ма? Батасын берді ма? Ата-анам білмейді. Ау? Ата-анам әлі білмейді. Білсе не болады? Қарсы болмай ма? Қарсы болмайды деп ойлаймын, өйткені бұл менің өзімнің таңдауым. Араласпаңдар, менің өмірім деп ұрысып бересің ба? Жоқ. Осы орайда отбасыңыз жалайтып беріңізші. Неше ағайынды сіз? Қайда тұрады олар? Отбасым. Мен негізі отбасымда екі бала. Мен және менің сіңілім. Екі қыз. Иә. Ата-анам Тараз қаласынан болады. Сол кішкентай кезімде Астанаға көшіп кеткенбіз, сол жерде тұрып өскен. Суық деп Алматыға келдің. Иә. Түсінікті. Болады. Рахмет, Айдан ханым. Саламатсыз ба, Бота. Мен сұрайын деп едім, сіз Астанада туылғансыз ба өзі жалпы? Жоқ, Таразда туылып, кішкентайымнан Астанаға. Астанаға көшіп кеткен. Сіздің үйіңізде жалпы салт дәстүрді анамда ұстанамын. Бізде Олжас қазақ үй ғой, намысшыл жігіт. Ашық-шашық жалпы киінген ұнатпайды да жалпы көп адам. Қыз баласын там сәлем салып айтын. Сондай сізде қалай өзіңіз? Сондайға көзқарасыңыз? Мен ойымша егер де мен жақсы көрген адам маған сондай шектеулер қойып жатсам, мен өзімнің сезіммен және уважение деген бар ғой, содан айтқан тыңдаймын. Дұрыс. Олжас, өзің сұрақ қойшы. Сол, сөйтенші. Иә, сөйтенші. Бота, сіз білесіз ғой, менің өткен өмірім жайлы? Өткен өмірім жайлы білесіз ба дейді? Иә, білем. Білем дейді. Кішкентайым бар, мен ажарысқан жігітпін ғой.
Оған қарсы болмай ма, үйіңіздегілер, атанаңыз қарсы болмай ма? Қарсы болмайды деп ойлаймын, өйткені... Кешірім сұрайын, бота даусыңызды қаттырақ шығарып сөйлесеңіз. Қарсы болмайды деп ойлаймын дейді, қаттырақ шығарыңыз даусыңызды. Қарсы болмайды деп ойлаймын, өйткені бұл менің таңдауым болғаннан кейін, мен атанам түсіністікпен қарайды деп ойлаймын. Өте керемет. Ас үйдің мәселесі қалай болады екен? Жалпы ас үйге жақынсыз ба өзіңіз? Әлде еркелеп өстіңіз ба? Иә. Мен жақсы тамақ жасай аламын. Түріңізге қарағанда бір тәтті, бәліш торттар жасайтын болсаңыз. Сонда торттарға мен қатты істемеймін. Мен тамақ, кәдімгі тамақтар жасай аламын, бірақ ең жақсы көретінім жасалғаннан ол плов және фаршированный перцы дейді ғой. Плов деген жақсы ол. Плов менің жалпы фаворит тамақтарымның бірі. Иә, андай ішіне не қосып жасайды ғой жаңа. Нұт па? Бірдеңе бар. Жоқ, шөп сияқты бар. Зира. Зира, зира. Сондай қосып жақсы көремін. Өнерге қатысыңыз бар ма? Ән саласы, билейсіз ба? Жоқ. Қатысым жоқ дейді. Түсінікті. Ал қызығушылықтарыңыз қандай өмірге деген? Қандай қызығушылықтарыңыз бар? Кітап оқисыз ба бос уақытта? Негізі бос уақытты мен өзіме жаратқанды ұнатамын. Мәселен? Мәселен, саморазвитие дейді ғой. Фитнес сондай нелерге барып, өзімнің бет әлпетін соларға салон, сән салонына барып, жақсы көремін. Көрініп тұр, өзіне қарайтыңыз. Сізге сосын тағы бір сұрағым, енді кішкене ол сізге қиындау тиетін шығар. Жалпы басқа қалаға қоныс аударуға сіздің көзқарасыңыз қалай? Жалпы келін болған жағдайда осы Алматыда қалу керек бола ма? Или мен мысалы Ақтауда тұрғым келеді болашақта. Шаңырақ көтергеннен кейін өзім туған жеріме барып. Мен оқуым, қазір мен ұстап тұрған оқуғана, оқудан кейін ойланып көремін енді. Оқуымды бітіремін, содан кейін барам дейді. Нешінші курсыз? Екінші. Екінші курсыз, екі жылыңыз бар ма, демек оқитын? Иә. Мүмкін содан кейін магистратураға түсетін шығар. Оны ойланып көремін енді, бітіргеннен кейін. Үйленгеннен кейін оқиым десе негізі қарсылық жоқ ешқандай. Үйленгеннен кейін оқиым деп жатса, енді үйде кіріп шығып дегенде бұл. Сол бай ақша талаптарым. Иә, керемет. Тағы қандай сұрақ сізге? Сұрақтар да таусылды ғой. Жарайды, Ләззат сұрақ қой ғой. Қош келдіңіз. Сіздің жаңа таңдаған мамандығыңыз өте жақсы екен. Болашағы бар, ағылшын, француз тілі деп жатсыз, жалпы аудармашы. Енді өте болашақта керемет мамандық қой. Бірақ соның арасында сізге мынандай ой келмеді ме? Енді аяқ қолыңыз ұзын, модель сияқты екенсіз де, сол модель болып кішкене сол жағында байқап көрсем деген сияқты. Өйткені сізді позволяет та қол аяғыңыз ұзын, фигураңыз барлығы. Иә, ондай ойлар бар негізі. Негізі ойыңыз бар, иә, бірақ әлі байқап көрген жоқсыз. Байқап көрдім, мен сол модельдің несінде школасына барып оқығам. А, оқыдыңыз ба? Бірақ контракт қазір менде жоқ. Негізі болашақта ойыңызда бар, иә? Иә. Сізден керемет модель шығады, ол көрініп тұр. Рахмет. Қызғаншақсыз ба? Қызғанбай ма екен оған? Сол сұрақ, сол сұрап атқан сол бірінші сұрап алайын дедім. Сіз қызғаншақсыз ба бота өзіңіз? Мен қызғаншақпын дейді ма? Естімей жатыр. Жоқ. Мен ойымша қарым-қатынас, бастысы қарым-қатынаста осы доверие дейді ғой. Дұрыс. Сенің болса, ешқандай қызғанышқа апармайды деп отыр. Өзіңше? Мен қызғаншақпын. Қаншалықты қызғаншақсың? Енді болмайтын нәрсе. Сахнаға шықса, модель болса дегендей. Енді жабық киімдердің моделі болса жақсы ғой. Қазір енді андай бар ғой, жаңағыдай купальниктер. Ондай болса қызғанамын, сөзің шыны керек. Сосын сахнада ән айтамын деп жаңағыдай не қылып жатса да қызғанамын да. Білмеймін, дәстүрлі әндер болса кішкене түсіністікпен қарауға болатын шығар. Жаңағыдай енді орын алып жатыр ғой өркеннің жағдайы, Наргиз екеуінің жағы қолын ұстап қалды, өйтті бүйтті деп. Ондай енді болмашы заттарға қатты қызғана бермеймін. Бірақ дегенмен енді ер адам болғаннан кейін кішкене бір андай не болып тұрады ғой біздерде. Біреумен вальс билеп қалса кішкене неге білесің деген сияқты. Тыңданып деген, неге білесің. Сондай болады енді. Менің ойымша Олжас шымылдықты ашып көру керек сияқты. Көрейік. Көреміз ба? Ашайық. Көрейік. Ал.
Қандай екен қыз? Бұлай көрікті қыз екен, әдемі екен. Өте көрікті қыз. Бұлай демеш, бір қарағанда бір көз алатын бір әдемі қыз келіп тұр саған. Болашақта егер бәрі жақсы болып кету жатқан жағдайда кішкене көбірек қызғаныш тудыратын сияқты ма деп қойып отырмын. Енді ол өзіне байланысты ғой. Қаншалықты қай жаққа баратын? Шашыңыз да былай ұзын екен негізі. Қиғансыз ғой да шашыңыз? Қашан қиғансыз десейші? Иә, қиылған. Шынымен былай қарағанда негізі бойы былай енді сирақтары да ұзын модель болатын қыз екен. Қате айтып қойдым ба? Сирақ демей ма? Ая қол деп айтсаңшы кішкене сирақтары. Сасқан үйрек артымен жүзетіп болып отырған сияқты мына жерде. Иә. Кешірім өтінемін, енді қате айтып қойсам құрметті көрермендер. Бүйтіп елестетсек, бізде осындай бір керемет дәстүр бар. Осындай үміткерлер келгенде бір саябақта отқандай болып танысады да. Ешкім кедергі етпейді, екеуміз сөйлесіп сұрақтар қойып дегендей. Сіздің менің бойымнан білгіңіз келетін сұрақтарыңыз болса, сұрасаңыз болады. Саябақта отырып деп елестетейік. Жалпы ер адамның бойындағы ұнайтын жақсы қырларын айтып бересіз ба? Көп деген жағдайда айтады ғой, жалпы қыз баласы әкесіне ұқсаған жігіттерді іздейді дейді да. Сіздің әкеңіз маған ұқсайтын қырлары бар ма? То есть менің кейбір қырларым әкелеріңізге ұқсайтын жерлері бар ма? Сол жайында айта кетсеңіз, баяндап қысқаша. Ол жағын мен білмеймін, өйткені мен әлі сізді толық танымаймын. Және кейінірек толық жауап бере аламын деп ойлаймын. Ал ер адамның бойында ең жақсы қасиет, сыйлайтын қасиет ол маған деген өзінің уважениесі. Сыйластығы? Иә, сыйластығы. Және ответственности де. Жауапкершілік. Иә. Я әрине жалпы екеуін де бере аламын, сөзің шыны керек. Тек сондай ответкі дейді ғой, жауап сондай болса да, сізде жалпы өзіңіз ер адамды сыйласаңыз, оның ішінде мен көп нәрсеге сондай мән беремін, андай мелочьтарға да. Көбіне ер адам сөйлеп жатқан кезде қабаттасып сөйлемеу, мысалы жарысып сөйлеген мен көп жақтыра бермеймін. Сосын еркелеген жақсы, қыз баланың енді қылық болмаса құр шырайдан не пайда дейді ғой. Қылығы болса, еркелесе, ондай капризерін көтеруге дайынмын да, бірақ шектен тыс жаңағыдай қырсып ырбиып кетеді дейді ғой. Сондай болып жатса кішкене мен ашуым келеді. Тез ашуланамын, сөзің шыны керек, бірақ ашуым өте тез тарайды. Қатты ашуланып жатқан кезде ана беттен бір сүйсеңіз кетіп қалады бәрі. Сондай бір қырларым бар да, андай қатты өтіп бір қалай айтсам болады. Жалпы достықты да, жалпы махаббатта екеуін бірдей бағалайтын адаммын. Қыл өтпес жаңағыдай қарым қатынасқа, татулыққа, бір 5 минут ашуға сатқым келмейтін адамның бірімін негізі. Солай. Жалпы ата анаңыз қай жылғы сіздің? Сіз енді 18-демін дедіңіз ғой да? Иә. Ата анаңыз соған қарағанда жас сияқты. 87-86. 87-86? Саған. 87 анаңыз. Иә. Ой, кешіріңіздер. 78. 78. Сәлеметсіз бе? Мен қорқып кеттім, кәдімгі сөзің шыны керек. Көзім шықты. 78 сонда да жас. 78 болса нешеде жастары сонда? 40. 41. Жап жас. 41. Мен жаңа шошып кеттім 87-86 дегенге. Мен болып тұрады ғой енді ондай. Үйленгеннен кейін жаңағыдай айтып жатады ғой, ата енесіне папа мама деп, мен братан апашка деп айтамын ба деп ойлап отырмын ба, енді қалай уақыт деп. Қиын жағдай ғой, 87-ге папа демейсің ғой, отыр ғой 87-лер арамызда. Жалпы иә, менің ата анам 59 жылғы. Өзіңіз сұрақ қойғанда айтамын ба? Үлкен кісілер. Мамам 61-ге толды жақында. Үйдің кенжесімін мен. Бізде үйде 4 перзент, сол 4 перзенттің ең кенжесімен, былайша айтқанда последний патрон дейді ғой, ең кенжесімін, яғни қара шаңырақ иесі. Ертең үйленіп жатқан жағдайда арамызда бәрі жақсы болып кетсе, жақсы жарымыз ғой, жақсы болып үйленіп шаңырақ көтеріп жатқан жағдайда менің мамаммен тұру керек болады. Оған көзқарасыңыз қалай сіздің? Жалпы енемен тұрғанға қалай қарайсыз? Жақсы. Бірақ... Орамал тағып, сәлем салып дегендей, дайынсыз ба соған? Енді кәдімгі келіндік өмірге, тұрмысқа шыққаннан кейін. Негізі иә. Мен ойымша бүкіл қазақ
қыздары солай істейді. Бірақ дегеніңіз енді, не деген сөз болды? Кейбір кезде болады жаңағыдай, енемен тұрғым келмейді, мен тұрсақ бір екі жыл тұрайық, максимум төрт жыл тұрайық. Содан кейін кішкене бөлек шығайық деген сияқты әңгімелер болады. Көп жағдайда, жалпы қоғамда бар ондай мәселелер. Сондай адамның сорты емессіз ба деген ол, енемен тұрғым келмейді деген. Негізі жоқ. Ондай емес. Ойым. Қарсы емессіз? Қарсы емеспін. Түсінікті. Жалпы өзіңіздің былай енді арманыңызда негізі қыз балдар соны көп ойлайтын сияқты да, енді ер балдарға қарағанда анандай бола ма сізде? Болашақта күйеуге шығып жатсам, осындай бір төрт баланың немесе бес баланың анасы болғың келеді, немесе бір-екі баламен шектеліп қалғыңыз келе ма? Олжас, жалпы басында ештеңе дей алмай отыратын еді, қазір енді шабы ташылған сияқты. Шымылдық ашылды ғой енді. Қызды көрді, сұрақтары пайда болды дегендей. Өте жақсы сұрақ қойдым, Олжас. Жауабын шағын ғана жарнамада кебілеміз. Алыстамаңыздар. Біз жалғастырамыз, құрметті көрермен. Шағын ғана уақытымыз қалды. Бірақ дегенменен Олжастың сұрағына үміткері жауап берсе екен деген ниетіміз бар. Сонымен сұрақ мынандай. Болашақта қанша балалы боласыз сол бір аланың қолында, иә? Бірақ ниетіңіз қандай? Көп балалы отбасының анасы болғыңыз келе ме, жоқ әлде бір-екі баламен шектелемін дейсіз бе? Бір болады ғой бір арман, бір түсінемін, жасыңыз 18-де енді. Менің ойымша, егер де жігіттің жағдайы болып жатса, бес баланы көтеруге, неше баланы көтере алады, сонша бала болады. Жағдайға қарап дейсіз ғой? Міне, жақсы екен. Басқа сұрақтар бар ма Олжас? Көп балалы ана болғысы келетін сияқты ғой. Иә. Бізде де қайт жоқ негізі. Қатысушыларға бек. Жарайды. Диана. Қош келдіңіз, Бота. Жалпы есте қалғандай үміткер болды ғой. Бізде Олжас кішкене мысы бар жігіт. Бағана өзің сөзге байқаған шығарсыз, жасыңыз 18-де. Жалпы көп көңіл көтеру орталықтарына барасыз ба? Және де просто бізде Олжас мысы бар болғаннан кейін кішкене нанда бар ма, мұнда бар ма деп айтуы мүмкін. Ал сіз жас қызсыз. Өйткені ертең көп жерлерге қыдыруыңыз мүмкін. Құрбыларыңызбен болсын, басқа жерге болсын. Шектеулер қояды деген сияқты. Соған көнесіз бе? Шектеу орынды болса көнем. Мысал ретінде. Әуелі жігіті болса, иә? Иә, мысал ретінде. Клубқа барма десе. Бірге барайық. Бірге барайық. Баратын болып тұрсы, негізі құрбыларыңыз бе көбінесе, сондай көңіл көтер орталығына баратын болып тұрсы? Жоқ, көбіне емес, бірақ барамын. Иә, соны айтады, сондай жағына шектеу болатын болса, жауабымыз қандай болады деген сияқты. Мысалы дейге, Олжас сіздің жігітіңіз, иә? Бір-бірімізге ғашықсыздар. Олжас айтады, бармашы сонда жерге деп. Мен де бармайын, сен де барма десе. Қарсы болмайсыз ба? Көнем. Егер де альтернатива болса. Үйде отырып фильм көрейік деген сияқты. Түсінікті. Демек, клубқа барма, уақыты мына жерде өткіземіз десе, онда мен қарсы болмайым десе. Байқап отырмын. Айта ғой. Мысалы, мен ауырып баламды, үйден шықпай қалдым, сіз клубқа барыңыз келіп кетті, мен сізге шектеу қойсамшы барма деп. Ондай жағдайда әрине бармай. Альтернатива бере алмай қалам ғой деген ма ондай кезде? Ондай кезде альтернативаның керегі де жоқ қой. Ауыр уақытта адам дейсіз ғой, да? Баянның сұрағы бар екен. Жақсы әңгіме. Ал қазір. Рахмет, Айгүл ханым. Айтайын деп едім, жаңа ләззат сұрақ қойып кетті, модель жайында бар ғой. Негізі жаңа бір сөзің ұнамай қалды, сен қыздың бар ғой. Модель, егер де модель болсам, егер де болашақта боламын деп жатсың ғой енді. Сен Олжасқа келдің бе, модельдікті армандап келдің бе, түсінбей қалдың да ше. Сен Олжаспен жақсы болып жатса, бәрі сен модель бола алмайсың ғой, дұрыс па? Өйткені контракты деген тұрмысқа шыға болмайды өзі модель болып жүрген қыздар. Мысалы, модельдікке маған өзіме көп ұсыныстар түскен, мен аяғым ұзын, арықпын мысалға да. Сонда мен модель болған жоқпын, бір жағынан тұрмысқа шығып кеттен бауды, жыл сайын сөйтіп жүрдім да. Сосын өтпей қалғаннан кейін осы жаққа келдік қой енді. Содан кейін қалай. Содан кейін.
модель болған жоқ, мен бірақ әлде де болсам ба, Таиландқа барып өзім де бір жерге Қазақстанда өтіп атсам ба, басқа жаққа барам ба, осы жолдан кейін деп қиялда отым да. Бірақ Баян, негізі сұрақ былай болған, сен түсінбей қалдың. Жоқ, бұл қыздан сұраған, сен модельді егер шақырса баратын ба едің деген сұрақ. Мүмкін баратын едім деді. Баратын едім деген бір, бұл қыз болашақта болам деп тұр ғой модель. Болам деп келген жоқ қой, Баян. Болам деп жоқ, сен ләззаттың сөзіне сұрағаннан жауап солай естідім мен, шын айтсам бар ғой. А сен басқа шылай естідің ғой сен. Иә. Ендіше мен ең басты сұрақты қойсаң, иә, бастайыншы. Жандырке мәз, өзің көріп отсың. Демек, мәселе шешілді, иә? Ақбота келіп отыр. Жақсы әңгіме болып жатыр. Әңгіме жалғасын таба ма? Бүгінге іше. Иә. Керемет. Танысып көрем. Сәттілік. Ендіше ерекше бір кездесу болсын. Аға. Суреттерді күтеміз. Ақботта сәттілік. Келгеніңізге рахмет. Тағы да жүздесеміз. Ал шығарып салайық.